Алматы орталық мешітінің Азан KZ сайты ұсынады. Эузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи Роббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Амма баъд. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қадірлі талғамы зор тыңдарман қауым, мұсылман ағайын жұрт. Бүгін қасиетті Шағбан айының кешінде өздеріңізбен имандасатын бүгінгі дәрісіміздің, уағызымыздың тақырыбы Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның хадистерінен иншалла өзімізге, өмірімізге пайдасы орасан зор деген ниетпен осындай хадистерді бүгін сіздермен иншалла оқығанды жөн көрдік. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның хадисін Абу Вақид әл-Лайсиден, оған Алла разы болсын, риуаят етілген хадисте былай делінеді. Бір күні Алланың елшісі, Алланың салауаты мен сәлемі ол кісіге болсын, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мешітте сахабаларымен бірге отырған еді. Сонда үш адам кіріп келді мешітке. Біреуі бірден сол отырысқа отыра кетті. Екіншісі арғы жақтан орын тауып, ол да жайғасып Пайғамбарымызға құлақтарын түрді. Үшіншісі бірден теріс бұрылды да мешіттен шығып кетті. Сонда Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам уағызын бітіріп болғаннан кейін айтты: "Мына, яғни соңында келген үш адам жайында сіздерге сол жөнінде айтып берейін бе?" деді. Үш кісінің біріншісі Алладан пана тіледі, отыра кетті, ғылым білім мәжілісіне қатысты, яғни уағыз тыңдады. Алла да оны өзінің панасына алды. Екіншісі кері қайтудан ұялды, Алла да одан ұялды. Ал үшіншісі болса теріс бұрылып кетті, Алла да одан теріс бұрылды, дейді. Құрметті жамағат, біз бұл хадистен ұғатынымыз, қай жерде ғылым білім мәжілісі болса, қай жерде Алла ұлықталып, Алла еске алынып жатқан болса, бір сәт сол жерден отырып рухани байлық алуға әрбір адам құмарту керек екен. Абу Вақид әл-Харис, Алла ол кісіден разы болсын, бұл кісінің аттарын имам Бұхари әл-Харис ибн Ауф деп жазған екен өзінің кітабында. Мәдиналық сахаба Абу Вақидтің исламды қабылдаған уақытына қатысты әр түрлі пікірлер айтқан екен біздің дін ғалымдары. Біріншісі, Мекке алынған жылы бұл кісі ислам дінін қабылдап мұсылман болды, дейді. Хиджреттің 8-ші жылы мұсылмандықты қабылдаған делінсе, екінші көзқарас бойынша бастапқы кездерде алғашында қабылдаған бұл Бәдір соғысына қатысқан Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламмен бірге болған, дейді. Енді құрметті қадірлі жамағат, бұл жерде әрқашанда жақсылықты жайып, жамандықты жирендіру керектігін біз түсінеміз. Әрқашанда адам осындай Алла тағаланы еске алып, уағыз, насихат тыңдап тұруы әр мұсылманға өте қажет, керек нәрсе екен. Енді Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның хадисінен үйренетін нәрсеміз, бірінші, жақсы амалды мұсылман баласы әрқашан айтып жүру керек екен. Жақсы амалды. Екінші, ғалымдардың жанында отыру дінімізде үлкен, абзал, сауапты секен көрсетеді осы хадисте. Үшінші, ұялудың артықшылығы. Әлгі адам ұялып Пайғамбарымыздың сөзіне құлақ түрді ғой. Яғни ұялудың да дінімізде өте артықшылығын көрсетеді. Төртіншісі, шәкірттермен дөңгелеген сабақтар жүргізіп, шәкірттермен имандасып, уағыздасып, сондай отырып хадистер, Алланың қасиетті аяттарын оқып тыңдап үйренген сауапты іс екен. Білім мәжілісіне барған кісінің бос орын тапты ма, бірден сол бос орынға отырып жайғаса кетуі бізге үлкен тәрбие үйретеді. Білім мәжілісінің
Kay жерде болсын артықшылығын айтады Расулулла саллаллаху алейхи салам. Тағы бір хадисте Ибн Масхуттан Алла о кісіден разы болсын риуаят етеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам былай дейді. Бізді жалықтырып жібермеу үшін о кісі белгілі бір күндерде аптаның мынау күндері деген сияқты аптаның әр сенбі күні дәріс беріп сондай бір белгілеп уақыт қойып солай беріп жүрген болған екен Пайғамбар саллаллаху алейхи салам. Енді Ибн Масхуд Алла разы болсын бұл кісі Меккеде Ар-Рахман сүресін өзінің керемет әдемі даусымен оқыған жастайынан осы имандылыққа берілген Ибн Масхуд Эфиопияға алғаш көш басталғанда осы көштің ішінде болған сахаба дейді. Меккеден Мәдинаға қоныс аударған екі қыблаға қарап та намаз оқыған дейді. Яғни білесіздер, бұрындары біз жаңағы мұсылмандар Әл-Ақса мешітіне қарап намаз оқитын еді. Кейін Пайғамбар саллаллаху алейхи саламға қасиетті Құран аяты түсіп, о кісі сол жаңағы оқып тұрған жерінен бірден жүзіңді жаңағы Меккедегі қағбаға, қыблаға бетіңді бұр деп Алла әмір етіп Құранда солай қағбаға тұрып намаз оқиды. Содан бастап біздің қазір әлем мұсылмандарының барлығы сол қасиетті Меккедегі қағбатуллаға қарап намаз оқимыз. Бұл Ибн Масхуд Алла разы болсын екі осы қыблаға қарап та намаз оқыған дейді ислам тарихында. Бұл кісі пайғамбарымыздың қасында көп жүрген, қызметінде болған, аяқ киімін кигізіп әрқашанда ол кісінің таяғын қолына ұстатып ұйықтағанда қасында болып ұйқыдан оятып деген сияқты осылай көп Расулулла саллаллаху алейхи уассаламның ақ батасын алған кісі болған екен. Жәннатпен сүйіншіленген 10 адамның бірі екен. Ибн Масхуд құлшылығына көп көңіл бөлетін, дүйсенбі, бейсенбі күндері аузын оразалы өткізетін тақуа жан болған екен. Нәпіл намаздарын әрқашан оқитын. Енді Ибн Масхуд Алла о кісіне разы болсын, өзі былай деп насихат айтқан екен. Алланың саған бергеніне разы болсаң, онда сен адамдардың ең байы боласың. Ал харам болған күнәдан өзіңді сақтасаң, сен тақуалардың тақуасы боласың. Ал адамдардың ішінде әрқашан парыздарды бұлжытпай өтеп орындап жүретін болсаң, онда сен адамдардың ішіндегі ең көп ғибадат, яғни құлшылық жасаған мұсылмандардан боласың деп айтқан екен. Ибн Масхуд бұл кісі білімге ерекше құштар, Алланың елшісі Расулулла саллаллаху алейхи салам жанында жүріп көптеген хадистерді өз аузынан естіген. Біз бізге қазіргі таңға дейін осы сол кісінің 840 хадисі жеткен екен. Яғни 840 хадисті риуаят жасаған ардақты әз сахаба ислам тарихында алтын әріппен аты жазылған. Ибн Масхуд Алла о кісіге разы болсын Құранды жетік білетін сахабалардың санатына кірген. Алла елшісі Құранды мына төрт кісіден жақсылап үйреніңдер деп айтады. Соның бірі Ибн Масхуд, Муаз ибн Джабал, Убай ибн Кааб және Салим атты сахабалар. Алла разы болсын, бұл кісілер расында Құранды жетік меңгерген. Ибн Масхуд 70-тен астам сүрені пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи саламның өз аузынан естіп жаттап үйренген екен. Жадына жаттап санасына сіңірген қасиетті Құдайдың сөзі Құранды. Енді бұл кісі Хазіреті Осман басқа бір риуаятта Зубайр, яғни Ибн Масхуттың жаназасын оқып дұға жасаған дейді. Бұл кісі миләди 652 хижреттің 32 жылдары дүние салған екен. Жақсы істі әрқашан үздіксіз жасаудың екі жолы бар дейді. Біріншісі оңай болған үшін күн сайын жасалынады. Екіншісі амал ауыр болса, қиын болса, оны жұма күні тек қана, болмаса аптада өзі белгілі күндерде жасап тұрған екен. Мәселен, бүкіл Құранды жаттап алған қарияға күніге бір пара Құран оқу оңай болуы мүмкін. Жаңадан үйренген адамға мұғалім сәнийді мәселен қиналып үйренсе де, бірақ аздап болса да қиналып үйренсе де екі есе сауап алады ол адам. Сондықтан әрбір білім ізденуші адам
сол ізденуін тоқтатпау керек екен. Яғни, ілім іздеу Пайғамбар сасынан бір хадистерді айтады, яғни, о, қиямет қайымға дейін болады, ақыр заманға дейін. Яғни, жер бесіктен тал бесікке дейін білім іздеу дейді. Білім іздеу мұсылман болсын, ер әйел болсын, парыз. Сондықтан біз болдым, толдым, қартайдым демей, қай уақытта болса да, әр қашанда кітап оқып, білім іздесек, иншалла ол бізге артық етпейді екен. Сондықтан мына қазіргі карантин уақытында үйде жатқан көптеген үлкен апалар, аталар, ағалар, мұсылман бауырлар шама келгенше осындай хадистерді, қасиетті Құран аяттарын оқып үйренуге Алла бәрімізге жәрдем берсін иншалла. Нәпсінің дегеніне көнбей, үнемі алға ұмтыла берген жөн болады екен де мұсылман кешілігіміз. Анас ибн Малик, Алла разы болсын ол кісіден, ровет етіп айтады. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям мына бір хадисті айтты дейді. Yassiru ve la tuassiru ve beshiru ve la tunaffiru. Яғни сіздер барынша дінді жеңілдетіңдер, қиындатпаңдар, сүйіншілеп жеткізіңдер, ауырлатпаңдар дейді. Расында біздің дініміз ол жеңіл дін, қиыншылықтың діні емес. Біздің дінімізді сүйіншілеп жеткізіңдер, қорқытпай айтыңдар деп Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям сіздер мен біздерге осыны айтып кеткен екен. Сондықтан құрметті жамағат, әсіресе намаз оқып жүрген кісілер, маңайыңызда жүрген әрбір адамға осындай сүйіншілеп, қорқытпай, үркітпей, шошытпай дінімізді дұрыстап жеткізуіміз керек. Бұдан алатын сабақ, ізгі амалдардың кез келген ізгі салих амалды жеңіл ғып жасау, ғибадат орындайтын кезде оны орта жолды ұстану керек мұсылман, бізге соны үйретеді пайғамбарымыз. Және алдындағы міндеттерді толық орындау керек әрбір ерлі зайыптылар. Адамдарды жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыюды тоқтатпау керек. Әрқашан біз жақсылыққа шақырудан шаршамауымыз керек. Дүниелік һәм ахиреттік пайдаларды қатар іздеу керек әрбір көзі қарақты мұсылман адам. Енді Муғауиядан Алла разы болсын, рауат етілген хадисте Алланың елшісі, оған Алланың салауаты, сәлемі болсын, былай дейді. Алла кім үшін жақсылық қаласа дейді, оны өзінің дінінде үлкен ғалым қылады, дінін терең жетік сондай түсіндіреді дейді. Мен жеткізушімін, Алла беруші, хақ дінің жолында бұл үмбеттің табаны таймайды. Оларға қас болғандар Алланың әмірі келгенге дейін еш зиян да тигізе алмайды дейді. Кім Алла жолында түзу, таза, тура болса, тура болған адамға ешқандай адам зиян келтіре алмайды дейді. Құранда аят та бар. Өзің тура жолда болсаң, еш нәрседен қорықпа, қаймықпа. Саған ешқандай мақұлық, жаратылған, жаратылыс зиян бермейді дейді. Солай айтпақшы, құрметті, қадірлі мұсылман ағайын жұрт, біз барынша өзіміз тура болайық, барынша шамамыз келгенше Алланың дінін тереңдей түсініп, оқып, үйренуге атсалсайық, Алла Тағаланың тиыл деген тиімдарынан, Алланың адал етіп берген нәрсесін алып жеп, адал өмір сүріп, арам еткен нәрсесінен тиылып, харамнан сақтанып жүруге Алла Тағала баршамызға не, яғни жәрдем берсін. Яғни қияметке дейін сондай үзілмей топтың кімдер болатын туралы әртүрлі көзқарастар бар дейді. Яғни қиямет қайымға дейін осы үлкен ғылым иелері өзін нәпсісін харамнан тия білген тақуа, білімді, иманды тақуа жандар иншалла не дейді? Оның ішінде осы көптеген хадиспен айналысып, үлкен мухаддистер, муфассирлер жатады дейді иншалла солар. Алла Тағаланың бәлесінен аман қалып қияметке дейін үзілмей сол топ жалғастырады дейді. Енді бұл хадистен алынатын сабақтарды айтады. Бірінші, шариғи білімнің ең жоғары білім екенін білу дейді. Екіншісі, Алланың қалаған құлын, Алла қай құлын қалайды, оны ғалым етеді екен Алла Тағала. Алла өзі сүйген пендесіне үлкен ғылым дәрежесін нәсіп етеді екен иншалла. Ғалымдардың артықшылығын көрсетеді бұл хадисте шынайы беруші Алла екендігі. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям үмбетінің қияметке дейін бар болуын, яғни осы неден біз үйренеміз. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям тағы бір Абдулла ибн Масхуд рауат етеді. Осы хадисте Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады. Тек екі түрлі адамға ғана қызыға да, қызғана да қарауға болады дейді. Біріншісі дейді, Алла Тағала ерекше иман байлығын нәсіп етіп, үлкен ғылым иесі қылып, тақуа
ғұлама, ғалым болып, сол ғылымын Алла жолында адамдарға үйретіп, надандықтан даналыққа, білімсіздіктен білімділікке, имансыздықтан имандылыққа жетелеп жүрген осындай ізгі адамдарға қарап, сондай қызғанышпен қарауға болады дейді. Екіншісі, Алла Тағала кімге көл көсір, үлкен байлық беріп, сол байлықты Алла жолында кәдімгідей сарп етіп, инфақ етіп, жұмсап, жаратып жүрсе, сол екі түрлі адамға қарап, қызығуға да, қызғануға да болады деген екен ізгі ғұлама ғалымдар. Ендеше, бұл қызғанудың түрлері көп. Жаман жолмен хасат қылса, қызғанса, сөйтіп өлтіріп жатады кейде, дүние үшін, атақ үшін, мансап үшін, ақша үшін, ондай қызғаныштар харам болып есептеледі екен дінімізде. Сондықтан қызғансаңдар осы екі нәрсеге ғана қызғана да қызыға қарауға болады деген екен. Енді діни нығметке қызғанышпен қараудың жақсы амал екендігін, яғни қызғанып отырып, ей деп намысқа тырысып, мен де осындай болам болашақта, бай болам, батыр болам, ғалым болам, осылай мен де Алла жолында еліме, халқыма, отаныма, отбасыма еңбек етем, пайдамды келтірем деп қызығып, сондай болып бұға біз атсалсақ, нұр үстіне нұр болады екен. Білімді үйренуге және үйретуге шақыру. Садақа берудің абзалдығын үйретеді бұл жерде. Қызғаныштың әртүрлі болатындығы, ол харам, мубах және мустахап боп. Білімнің абзалдығын адамдарға ұдайы игілік тілеу, жақсылық тілеу, адамдар жайында жақсы ойлауды осы хадис сіздермен біздерге үйретеді екен иншалла. Енді қадірлі құрметті жамағат, біз үйде әйел бала шағамызды сериалдармен сырластырмай, керісінше осындай уақыттарда шама келгенше оларға Алла Тағаланың ардақты елшісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадистерін оқып, үйретіп, жаттатып, одан қаса қазақтың керемет мақалдары бар, сондай мақал мәтелдерімізді иншалла жаттатып жүрсек қандай керемет болады. Сондықтан біздер мына жаңағы неше түрлі телевизордан сериалдар, мультфильмдер, басқалар көрсетпей, керісінше осындай қысқа-қысқа хадистерді жастайынан жаттатсақ, нұр үстіне нұр болады екен. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сөзі бар, кімде кім 40 хадисті жаттаса, оқса, оған амал етсе, ол иншалла пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның шапағатына бөлінеді екен. Енді мына бір хадисті айтады Анас ибн Малик, оған Алла разы болсын, руайт етіп айтады, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтты дейді. Білімнің жоғалуы, біріншіден надандықтың, білімсіздіктің артуы, екіншіден арақ шараптың ішілуі және зинаның сол аймақта көбейіп кетуі. Сол бұл білімнің жоғалуының белгілерінің бір себебі деп айтқан екен. Яғни бұл жерде пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады, Алла адамдардан ілімді тартып алмайды, араларынан үлкен сол ғұлама ғалымдарды жою арқылы олардың білімін азайтады. Тіпті адамдар арасында ғалым қалмай қалады дейді. Сол кезде адамдарды өздеріне басшы етіп, олардан пәтуа сұрайды. Қараң басшылар қате жауап беріп, өздерін де өзгелерді де адастырады делінген екен хадис шарифте. Енді құрметті қадірлі жамағат, біз осы хадисте айтылған төрт сипат, білімнің жоғалуы, надандықтың артуы, арақ шараптың кәдімгідей суша ішілуі, зинаның көбеюі бізді шындығында көп ойландыратын нәрсе. Сондықтан ондай жерде ақыр заманның да бір белгілері дейді. Сондықтан Алла бізді сақтасын осындай үлкен-үлкен харамдардан. Біз біліп білмей істеп қойсақ, тәубе жасайық, Алла Тағаладан кешірім сұрайық. Бізге пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бұл хадисте үйретіп жатқаны әрдайым білім ал, білім ізде дейді. Бір күн болса да бір хадис оқып қою мәселен. Екінші, надандықтан қашық болу, ішімдік ішпеу. Кез келген адамды мас қылатын ішімдіктің түрі харам екенін біз осы хадис аңғарамыз. Сондықтан одан өзімізді, өзіміздің маңайда жүрген жақын туыс ағайынды аулақ етуіміз керек. Зинаға жоламау, адамдарға зиян тигізетін әрбір іс әрекеттен мұсылман аулақ жүру керек. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады, мұсылман өзіне қатысы жоқ нәрсемен, яғни шұғылданбайды, шынайы мұсылман. Сондықтан
Kadırlı, kurmetli ağayın tuğuz cemağat, biz çamamız gelince osunday caman kılıklardan aulaq bolayık. Şimdi İbn Omar'dan rivayet edilgen hadiste Allah elçisi bılay degen bayandalat. Bir günü uyuqtap jatkan kezimde mağan bir ıdıspen süt akelindi. Men ol sütti şölüm kanganca içtim. Tipti sausaktardın arasına jana sütün şıkkanın körgünge deyin içtim deydi. Artılgan kasında turgan Hattab'tın oğlu Omar'a berdim deydi. Omar da ol sütten içti deydi. Sonda sahabalar, "Va Allah'ın elçisi bul tüstü nege jorudunuz?" deyip suraydı. Sonda, "Ya Rasulullah, bul tüstü kalay, nege jorudunuz?" degende Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan eken, "Qol el ilm." Bul gılım, bilim, ilimge jorudum deyip cevap bergen eken. Demek, kadırlı, kurmetli cemaat, yani biz kanday da bir tüs görsük, tüstü jaksığa жору керектігін осы хадистен аңғарамыз. Омар ибн аль-Хаттабтың артықшылығы бұл хадисте көрінеді. Пайғамбар саса мокшыны кәдімгідей құрметтеп беріп отыр. Екіншісі, Алла елшісі кейбір жағдайлардың түсінде көрсетілуі, білімнің абзалдығы. Бұл жерде Пайғамбар саса бізді барынша сондай сүтті ішсек шөліміз ғана денсаулығымызға пайдалы екенін, сүт ақ сүттің адамның өмірінде пайдасында бар екенін сізбен бізге ұғындырып тұрғандай. Сондықтан иншаллах қадірлі ағайын шамамыз келгенше Алла Тағаланың жолында осындай ғылым, білімге ұмытылып күнде болса да бір 20-30 минут уақытымызды білімге сарп етіп, біліммен сусындап, хадис оқып, жаттап жүрсек, иншаллах нұр үстіне нұр болады екен. Абу Хурайра, Алла разы болсын, рауат етеді, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтты дейді. О Алланың елшісі, қиямет күні сенің шапағатыңа ең лайықты болатын адам кім деп сұрайды. Пайғамбарымыз, "Әй Абу Хурайра, хадиске деген құштарлығының ерек екенін біліп, бұл жөнінде сенен бұрын ешкімнің сұрамайтынын біліп едім. Бірінші боп сені сұрайтын шығар деп ойлап едім" дейді. Сүйдетті Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, "Алладан басқа тәңір жоқ. Е? Ла илаха илалла Мухаммад расулуллах" деген сөзді кім шынайы тілімен айтып, оны жүрегімен бекітіп, өмір бақи сол сөзге бекем берік болатын болса, сол адам менің шапағатыма ең лайықты адам дейді. Білесіздер, көптеген пайғамбарлардың дұғасы бұл өмірде, біздің Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бір дұғасын сол қияметке қалдырған. "Я Алла, мен о дүниеде өзімнің үмбетіме осы шапағатшы болайын" деп Алладан рұқсат алған. Расында біздің көптеген ғұлама ғалымдар осы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның ертең о дүниеде шапағат ететін кәдімгідей құптаған, бір ауыздан жұмхур мақұлдаған. Баяғыда кез келген пайғамбарға қабыл ететін дұға береді Алла Тағала. А біздің пайғамбарымыз сасам айтады, "Мен дұғамды дейді қиямет күні үмбетім үшін шапағат ретінде сақтап қойдым" дейді. Ал енді Аллаға серік қоспай, Алла Тағалаға ширк келтірмей, Құдайды жалғыз Алла, менің жаратушы Раббым деп біліп, сол өзін жаратқан жалғыз Құдайға сиініп, Құдайға қорқып, Құдайдың бұйырғанын орындап, тиыл дегеннен тиылып өтетін болса, Алла Тағалаға серік қоспай, иншалла, ол үмбеттеріме мен ертең о дүниеде шапағат етемін деп айтқан екен. Демек, қадірлі жамағат, махшар күнде қорқыныштан құтылу үшін есепсіз жәннатқа кіру, тозаққа кірейін деп тұрғандарға Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям шапағат етеді. Тозақта азаптанып жатқандарға жәннаттағы дәрежені жоғарылату үшін Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның шапағатына біз мұқтаж екенбіз. Ол үшін біз мына дүниеде пайғамбарымыздың сүннетіне салып кеткен сара жолына берік бекем болуымыз керек. Ол кісінің айтқан әрбір сөзін ұғып түсініп, соны кәдімгі өмірімізге азу түсімізбен жармасып солай орындайтын болсақ, иншалла қазір кейде ой қойшы ол сүннет қой дейтіндер шығып жатыр. Олай емес. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның әрбір тіпті тақия киіп намаз оқу сүннет мәселен.
сәлде шапанмен намазға шығу, Алла Тағаланы еске алып, зікір салу, одан кейін намаздан кейін ұзақ-ұзақ дұғалар жасау, күн шыққандағы, ақшам намаздан кейінгі оқылатын, түнгі тахаджуд намаз, дүйсенбі, бейсенбідегі ораза деген сияқты осындай қосымша нәпіл ғибадаттардың барлығы сүннет болып табылады. Соның барлығын жасаған адам пайғамбарымыздың сүннетін ерекше махаббатпен орындап, сол кісінің ертең қияметте шапағатына бөленетін мұсылмандардан болатыны бізге бесенеден белгілі. Сондықтан бұл хадистен үйренетін, алынатын сабақтар бір дегенде шапағаттың бар екендігін біз Мұхаммед үмметі, саллаллаһу алейһи уассаламның үмметі, біз оны мойындаймыз. Шапағат бар. Екінші, Абу Хурайраның, Алла ол кісіге разы болсын, пайғамбарымыздың қасындағы артықшылығы. Көптеген пайғамбарымыздың хадисін біздерге жеткізген кісі. Одан кейін калима шахадат айтқандардың шапағатқа бөлінетіндігі. Ла иляха иллалла Мухаммад Расулуллах калиманы бар туысымыз білу керек, айту керек. Сол сөзде өлілгенше дұрыс тұру керек. Мұғалім шәкіртінің қабілетін білуі, білімге деген қызығушылықтың болуы бұл хадистен аңғарылады. Сондықтан қадірлі, құрметті жамағат, бүгін сіздермен осындай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның хадистерін иншалла оқып біліп, үйреніп, сонымен амал жасауымызды иншалла біз ниет еттік. Алла Тағала нәсіп етсе, келесі аптада иншалла сенбі күндері осындай имандасуға жазсын. Назар салып тыңдағандарыңызға ерекше алғыс айтамыз. Алла разы болсын. Ва ахиру дауана ва алхамдулиллахи роббиль аламин.